случае победы, чего мы очень сильно надеемся, чего мы ждем всеми нашими пожеланиями, флюидами мы посылаем в Лондон нашим боксерам, чтобы они одержали победу во всех оставшихся поединках. Верим мы в наших боксеров. Нельзя уступать нашим боксерам, оппонентам из команды British Lion Hearts. Очень серьезная команда выставлена британцами в этом году. Счет 5-3 по итогам 8 боев в полуфинале 6-го сезона Всемирной серии бокса. Нас ожидает следующий четвертый поединок в сегодняшнем вечере в полутяжелом весе до 81 килограмма. Наш Нурдаулет Джарманов, вот он на ваших экранах, вышел на ринг спортивной арены Йорк-Холл. Ему предстоит провести поединок против болгарского легионера Радослава Пантелеева. Давайте послушаем, как ринг-анонсер его представит. Своим вот британским диалектом ринг-анонсер сегодняшнего вечера объявил Радослава Пантелеева. Вот он на ваших экранах. 22-летний Панталеев, прошу прощения, не Пантелеев, а Панталеев, болгарский боксер. В нынешнем сезоне дебютировал он во всемирной серии бокса в этом году. В четвертьфинале предыдущей стадии Панталеев смог одолеть украинского боксера команды украинских атаманов Дениса Солоненко. В том бою Радослав Панталеев со счетом 2-1 одолел своего соперника. Выше ростом Панталеев Жерманова. Наш Нурдаулет Джарманов победил 4 марта в Петропавловске. Прошу прощения, не Петропавловске. Ladies and gentlemen, time now to introduce the boxers up at light heavyweight. First of all, boxing out of the blue corner, representing the Astana Kazakhstan. He was the 2013 national champion. He's won his only contest so far this season in the World Series of Boxing. Михаил Доухалявица, легионера, кстати, из команды Пуэрто-Рико Hurricanes. Жарманов, 25 лет нашему боксеру. Может принести Радослав Пантелеев победу своему клубу. Да, понимает, видно, что Панталеев так серьезно настроен. Жарманов, нужно повторить. Я считаю, что Асламбек Шимбергенов на 110% выложился. Сделал все, чтобы отдалить Джошуа Келли. В таком же ключе надо действовать Джарманову, не давать Панталееву постоянно атаковать, действовать первым номером. Встречать ударами, ответными джебами.
А вообще желательно Панталеева отправить в нокаут. Это вот наши мысли. Я напоминаю, что нельзя нашим боксерам допускать ошибки. Каждый раунд может стоить роковых пропущенных, упущенных, прошу прощения, очков. Нельзя уступать, нужно выигрывать. Вообще бы на месте вот судей при преимуществе нашего боксера нужно судить то, что мы видим на ринге. Жарманов, если одолел своего оппонента, надо давать очки Жарманову. Сохранится интрига в сегодняшнем поединке тогда. Ну, согласитесь, если и Жарманов победит, что мы, конечно, на что мы и рассчитываем, то вот Камшибек Ункабаев будет бой тоже вот на нервах. Вот сейчас наши боксеры вот находятся на таком вот в хорошем настроении пребывает. Нужно победа Асламбека Шаймерденова усилила, конечно, уверенность. Да, нужно. Не откладывать дело в долгий ящик. Сразу же с первого раунда набирать очки. Если честно, даже хочется, чтобы обидно вот то, что вот за марокканскую команду, которая в групповой стадии не смогла из-за неоформленной визы прибыть в Лондон и провести поединок с British Lionhearts. Да, были присуждены очки British Lionhearts, что помогло им занять первое место в группе, обойти команду из России. Все нужно решать на ринге. Нашим боксерам пора напомнить, что они являются двукратными чемпионами. Астана Арланс это один из самых успешных проектов, спортивных проектов в стране. Приучили наши боксеры, конечно, к победам. Нужно только вперед. Да, смотрим, что вот у Жарманова все удары достигали вот цели корпуса. И да, Жарманов по итогам первого раунда ведет в счете. Все складывается как никуда, никогда, как никогда. Вот именно в сегодняшнем дне, вот в первых поединках очень сложно приходилось. Мы видели, что судьи благоволили где-то британским боксерам. Сейчас мы видим, что наши боксеры набирают очки. Да, уверенно смотрятся наши боксеры. В данный момент на ринге Йорк Холл Арена. Панталеев от обороны вот очень действует. Нет у него открытого бокса. Читаю за реакции болельщиков команды Астана Арланс. Действительно, вот на нервах сейчас пребывают сейчас все болельщики команды Астана Арланс, любители бокса, переживают за наших боксеров.
Прошу прощения, вот хотел поправить. Нурдаулет Джарманов победил 4 марта в Баку. Михаил Двухалявица, боксера. Да, несколько вот растеряны сейчас вот на фоне вот этой, на фоне переживания. Мы сейчас все переживаем за наших боксеров, за данный момент, за Нурдаулета Джарманова. Нельзя, ребят, уступать нельзя. Нужно надеяться только на себя, самого любимого, добывать очки. Не надо на судей здесь никакой абсолютной надежды. Только на себя любимого, только вперед. Не дать продохнуть. Не дать возможности британцам вообще пойти вперед. Поталиев, боксер, дает отпор во втором раунде. Он набирал очки и во втором раунде, видим мы за моментами. Панталеев сравнивает счет в этом поединке. В полутяжелом весе до 81 килограмма. Я думаю, что сейчас предстоит нам очень-очень сложный раунд смотреть. Айбек, кого видишь фаворитом? Жо, был кездесуде ғана емес, жалпы осы жартылай финалдық кездесудегі бас фаворит Астана Арландары. Дегенмен төрешілер алғашқы раундта біздің Нұрдаулет Жарманов жеңді деген болатын, алайда екінші раундта еш жиып алған болу керек. Алғашқы раундта бокс көрген төрешілер екінші раундта еш жиып алған болу керек. Қайда отырғандары естеріне түскен болу керек. Бұл кездесуде кездесудің екінші раундында Радослав Панталеев жеңіске жетті деп отыр. Ал енді үшінші раундта біз Нұрдаулет Жармановтың жеңіске жететінін күтеміз, тілейміз. Біздің 26 жастағы боксшымыз бұған дейін Әзербайжандағы дәл осындай тартысты кездесудің төртінші жекпе-жегінде шаршалаңға шығып бакулік Михаил Таухалевецті үшінші раундта техникалық нокаутпен жеңгенін білеміз. Олай болса дәл осындай техникалық нокауттың біреуі қазір артықтық етпейтін еді, тіпті сазайын берген болар ма едік. Әлгі төрешілердің алдында етпетімен бар салмағымен британиялық боксшы құлап жатса, онда керемет көңіл күй сыйлар еді бізге. Міне қазақ елінің көк туы, көк байрағы желбіреп тұрғанын көріп отырмыз. Жанкүйерлер дәл қазір Нұрдаулетке Лондонда емес, біздің қазақ елінде, қазақ жерінде боксасып жатқандай қолдау көрсетуде. Жанкүйерлер біздің боксшыларды қолдап отыр, төрешілер британдық боксшыларды қолдап отыр. Әйтеуір осындай екі қолдаудың ортасында шаршалаңда жүрген боксшылар қолдан келген барлық әрекетті жеңіске жету үшін бар күштерін жұмсап жатыр. Ал әзірге міне Радослав Панталеевтің мұрны қанап кеткенін көріп отырмыз. Міне тұмсығынан тартытқызген біздің Нұрдаулет Жарманов жарап тұр әзірге. Иә, екінші раундта таразы басы теңесті дегенді төрешілер айтты. Дегенмен 30 секундтай уақыт қалды. Әзірге үшінші раундта Нұрдаулет алда тұру керек.
біздің ұпай санауымыз бойынша. Міне, және бір соққысы өтті, күтпеген күткен жоқ. Тіпті Радослав Панталеев дәл қазір шаршап қалған секілді. Әсер танытып отыр. Болгариялық легионер Притам Арстандар сапындағы. Енді міне, ережеге сай емес әрекетке де барып отыр. Бұл үшін ескерту бермесе де ұпай сыйламау керек төрешілер. Алда. Міне. Бокстың барлық ережесіне сай, керемет бокс үлгісін көрсетіп жүрген қазақ бокс мектебінің мықтылығын танытып отырған міне Нұрдәулетке біз бәрекелді дейміз. Төрешілеріне дейді, төрешілер әдетінен жаңылмайды. Үш төреші де бірдей Радослав Панталеевті қуантып отыр. 19, 19, 19. Иә, күлерімді, жыларымды білмейсің мұндайда. Нұрдәулет не істеу керек? Нұрдәулет енді сексен бір келі салмақты бір ғана жұдырыққа сыйдырып Радославты бір ғана соққымен Болгариядан бірақ шығару керек болып тұр, әйтпесе жеңістің ауылы алыс секілді. Мүмкін жаңағы желкесінен ұрған ережеге сай емес соққы үшін риза болған төрешілер Радославқа ұпай берген шығар, әйтпесе дәл осы үшінші раундта біз тіпті тұмсығының қанатқанын көріп отырмыз. Нұрдәулет Жармановтың алайда нәтиже өзгерер емес. Өткенде дәл осы бокс жайында біраз ой қозғаған болатынбыз осы спорт жанкүйерлерімен. Сонда біреумен барлық спортты түсінем, тек қана боксты түсінбеймін деді. Неге деген сұрақ қойған болатынмын. Сонда әлгі спорт сарапшысы айтады, бокста мен көруім бойынша бір боксшы жеңіп жатады, алайда төрешілер мүлдем басқа шешім шығарады. Ондай болса мен ол боксты несін көремін? Ақыры менің түсінігім басқа екен, төрешілердің түсінігі басқа болатын, онда мен бокс менің спортым емес деген болатын. Дәл сондай көрініс біздің көз алдымызда орын алуда. Біз көрген жекпе-жек мүлдем бөлек, әлде ал төрешілер мүлдем басқа шешім шығарып отыр. Әлде алдын ала шығарып қойған шешімдерін өзгерте алмай отыр ма? Әйтеуір енді біздің дәл осы болып жатқан жекпе-жекке лайықты төрелік жасап отырған жоқ. Мұны сенімді түрде айтуға болады. Дәл осы басқа емес, дәл осы Нұрдәулет Жармановтың жекпе-жегін қарап отырған көрерменнің, жанкүйердің пікірі деп біліңіздер. Егер дәл осы бокста бір арнайы құрылғылармен жабдықталған бас киім кигізіп боксшыларға, қолғапқа да сондай арнайы құрылғылар орнатып төрешілердің шешімін күтпей-ақ, егер дәл сол аппаратпен анықтайтын болсақ, Нұрдәулеттің осы кезде соққыларының саны әлде қайда асып кетер ме еді қарсыласына қарағанда. Алайда барлығы төрешілерге тірелген бұл сәтте. Сондықтан амал жоқ, көнеміз ғой, қайтеміз көнбегенде демекші. Осындай төрешілердің шешіміне ешқандай шара жоқ қолданатын. Нұрдәулетке енді берілмеу керек. Міне тұмсығы қанады. Осы тұмсығынан тартытқызып қазақтың жұдырығын танытып жүру керек болып отыр. Әйтпесе жеңісті бермейтін секілді біздің боксшыға. Егер дәл қазір Нұрдәулет жеңгенде, онда бұдан кейінгі 91 келіден жоғары салмақта өнер көрсететін Фрейзер Кларк пен Қамшыбек Қоңқабаев арасындағы жекпе-жек дәл осы жартылай финалдағы
жекпе-жектің керемет нүктесін қояр меді. Осындай тілегіміз болған, алайда төрешілер міне әдетінен жаңылмай отыр. Айтқында сөйлегінде келмейді, амал жоқ. Дегенмен біз өз боксшымыздың жеңілмей отырған біліп отырмыз. Тұмсығы қанап, бет аузы бұтшыт болған боксшыға дәл осындай жеңіс беретін болса, онда мұндай бокста жеңімпаз атанудың өзі ұят шығар. Иә, міне, тіпті залдағы көрермендердің, біз британдық көрермендердің тіпті орнынан тұрып кетіп бара жатқан көріп отырмыз. Кімге ұнасын, дәл бұндай жеңіс біздің жанкүйерлерге де керек емес. Британ міне спорттан хабары бар, боксты түсінетін, боксшының еңбегін бағалайтын, бапкердің еңбегін түсінетін міне жанкүйерлер орындарынан тұрып кетіп жатыр. Егер дәл қазір залдағы барлық жанкүйер орындарынан тұрып кетсе де төрешіге наразы болып артық болмаса еді. Себебі бұл енді барып тұрған бассыздық дейміз бе қалай, алай әйтеуір көңілден шықпай жатыр. Асхат, көңіл күйіміз осындай түсіріп отырған көріністер орын алуда. Түсінем, сенің де көңіл күйің жоқ, ешнәрсе айтқың да келмей отқан шығар. Дегенмен енді әрі қарай өзің жалғастыршы. Вы знаете, пятый раунд вот в этом поединке есть у меня претензии самому Нурдаулету. Ну, я вот не понимаю, вот стоять на ринге вот уже, когда вот настолько вот все решается вот в этом четвертом раунде, ну просто пассивно действовать, стоять, я считаю, что, ну как, вот Исламбек Шимбергенов так здорово провел. Выложился. Я вижу какую-то вот пассивность в действиях. Устал. Но Панталеев, надо дать должное, идет вперед. Бежит кровь у него с носа. Болгарин идет вперед. Я вижу, что здесь вот уже силы покидает. Но здесь нужно выкладываться, здесь именно нужно все, именно здесь решается. Ну, идет время, оно не останавливается. Ну, Доля, давай. Осталось меньше минуты, Нурдаулет. Ну, поактивнее, поактивнее. Вот нужно провести последние 30 секунд, последние в этом бою. Даже комментировать этого сложно. Мы видим, как Панталеев прижал к канатам нашего боксера. Нельзя, нельзя так действовать. Нельзя. Нельзя. Выиграл первый раунд. И отдал инициативу Панталееву. Наносить удар и потом дальше стоять. Национальной части Нурдаулет. Решающие сейчас решения принимают судьи. Если побеждает Панталеев, очень высока вероятность этого, то в финал выходит британский клуб. Если Нурдаулет Жарманов побеждает в этом поединке, то все решается
интрига жива и все решается в последующих поединках. We go to the judges' scorecards, and we have a unanimous decision. All three judges see the contest the same, 48 to 47, to your winner. In the red corner, for the Lionhearts, Radoslav Pantaleev. Радослав Панталеев побеждает в этом поединке. Приносит Панталеев финальную путевку. Завершает Асанарланд свое выступление в шестом сезоне всемирной серии бокса. Следующий бой становится формальностью. По итогам двух